Hi guys, сәлем, достар. Олай болса, ағылшын тілі магистратурада кеп қалады ау деген сұрақтарға тоқталып кетелік. Біздің курста қазір нөлден бастап үйретеміз. 2 айға доступ негізі 20 мың теңге тұғын, соны 15 мыңға тіркейміз. Қазір тіркелсеңіз, магистратураның 6 жылдық базасын бонус ретінде береміз. Әрине, өткен жылғы және де 2008, 9, 10, 11, 12 жылдары келген базаны ответтерімен бонус ретінде береміз. Олай болса, жалғастыралық. Our nephew is very good math. Бір нәрседен жақсы менің, біздің кіміміз, жиеніміз дейді, иә, математикадан өте жақсы. Математикадан жақсы деген кезде good at пен қолданамыз. Good at жақсы, жаман десек, bad at. Жаттап аласыз: good at, bad at. Болды. Е, бәрекелді. Келесі: I've known him 3 years дейді. 3 ай бойы деген сөз. Бойы деген аудармасы не? For. Since деген бері. 3 жыл бойы біледі. Мен оны 3 жыл бойы білемін, то есть, иә. For what do you usually order dessert? Мына жерде қайсысы болады, өздеріңіз комментке жазып кетіңіздер. Видео ұнаған болса, міндетті түрде лайк басып, тіркеліп кетіңіздер. Сәттілік, аман болыңыздар, бар болыңыздар.